2021 жылы біз Иван Тургеневтің мынандай бөдене, бүйрек және шалғын деген әңгімесі топтасқан мынандай кітап шығардық. Енді бұл кітапты жалпы біз аударған жоқпыз. Бұның аудармашысы 1936 жылы 37 жылдары репрессияға ұшыраған алаш зиялылары. Өйткені бұл кітап 36 жылы ең бірінші рет аударылып жарыққа шыққан. Одан кейін енді автор ретінде Сайдалин және Айбасов деген екі адамның ғана аты бар. Үшінші әңгімені кім аударғаны белгісіз. Содан бұл кітаптар 37 жылы 36-37 жылдары латын харпімен жарық көреді. Енді арада біраз заман озды ғой енді. Ол латыннан кейін біз кирилл әрпіне көштік. Қазір жұрттың бәрі кирилл оқиды. Латынды білмейді қазіргі ұрпақ. Сөйтеді бұл кітап жалпы ешкімге керексіз, оқылмай, шаң басып архивтің түкпірінде қалыпты. Содан 2021 жылы Айым Ержан деген бір қыз маған хабарласып, мен де осындай отбасы хрестоматиясына үлес қосқым келеді. Мен де осындай бір кітапты шығарып берсем сіздерге. Шығарғанды шығармайды ғой енді. Соны біз осындай латыннан кирилл әрпіне түсірсем, соны редакция жасасам, сөйтіп бір мән тауып, осындай бір қазақ қоғамына бір үлес қоссам екен деп сөйтіп өтініш айтты. Содан мен архивтен алып мына кітапты оған тауып бердім. Сөйтеді ол қыз бір аптаның ішінде бұл кітапты бастан аяқ кирилл әрпіне түсіріп, редакциялап бізге ұсынды. Енді редакцияланғаннан кейін мен өзім қарап оқып шықтым. Оқысам, шынымен де өте әдемі. Кезінде алаш зиялылары өзі Тургеневтің ең бір құнарлы әңгімелерін іріктеген екен. Біріншісі бөдене деген әңгімеден тұрады. Бұл енді таза экософия. Экософия дегенім жалпы адамның жануарларға деген жанашырлығы, жаңағы жануарларға деген бір аяушылық сезімін тудыратын сондай бір шығарма. Бір жігіт досымен бірге аңға шығып, содан аңда жүрген кезде досы бөдененің даусын салып шақырады жаңағы. Сөйтіп бөдене келеді, оны атады, атқан кезде қансырайды. Бөдене қайттан қашады. Сосын ол балапандардың даусын салады жаңағыдай бөденені қайттан шақыру үшін. Бөдене өзі қан сорғалап, бір қанаты сынып, өзі ақсаңдап жүрсе де, жаңағы балапандардың даусын естіген кезде қайтадан ұшып келеді. Сол кезде досы бұл бөденені атады. Соның қасындағы серігіне қатты әсер етеді бұл. Сосын айтады, енді сонша бөдененің бір қызығы үшін біз атып құлаттық. Ол байғұс балапандарыма бірдеңе болды екен деп ұшып жүгіріп келді жағдай. Сен оның балапандардың даусын салып, соны алдап шақырдың деп, общем, сол жерде жаңағы осындай өзінің бір аяушылық сезімін енді білдіреді ғой сол жерде. Бірақ та шығарманы мен бастан оқымаймын, енді басынан бастап оқысаңыздар өте қызық бұл. Екінші шығармасы бүйрек. Бүйрек деген бір орманды күзететін бір қорықшы, енді орысша егер деп айтады ғой. Жұрттың бәрі жалпы бір аңыз тарайды. Ойбай, орманға барсаң бүйрек ұстап алады екен де, бәрін ұрады екен, соғады екен, ол сондай екен, бұндай екен деген сияқты. Содан не керек, біреулер сол бүйрекке барып жолығады ғой. Жолықса бүйрек деп айтып жүргені өте бір мейірімді, сондай адам екен. Бұлар қонақ қылып сыйлайды, өйтеді, бүйтеді. Содан ең соңында бүйрек оларға билеп айтады. Мен туралы мифті естіген шығарсыңдар дейді жаңағы. Бүкіл ауыл мені бір жексұрын, бір аяусыз, бір қатыгез адам сияқты көреді дейді. Бірақ мен табиғатымда ондай емеспін дейді. Бірақ сендер де енді мені көрдіңдер ғой дейді да, ондай адам емес екенімді. Бірақ сендер елге барғасын мені қатыгез деп айта барыңдар дейді. Себебі егер менің бір жұмсақ, бір мейірімді мінезімді байқайтын болса, жұрт орманның бәрін отап, түгін қалдырмайды. Мына орманның сақталып тұрғаны менің қатыгез атымның дақпырт болып шығып жатқанынан деп, общем, сондай бір әңгімесін айтады. Енді бұл да өте қызық шығарма. Мен қысқа ғана бір несін ғана баяндап жатырмын. Енді үшіншісі шалғын деген әңгіме, ол бұдан да қызық. Енді қызық болатын себебі мынау, әсіресе білесіздер, 13 жасқа дейінгі балаларда жалпы мифтік таным өте қатты жаңағыдай байқалады. Балалардың бәрі бір қорқынышты әңгімеге, бір қиял ғажайыпқа, бір мистикаға сенгіш болып келеді. Жаңағы енді қазіргі балалардың бәрі бір мистика ретінде бір зомбиді алады. Немесе жаңа әртүрлі бір нелерді айтады ғой енді жаңағы. Ал бұрынғы балалар жезтырнақ, мұстан кемпір деген сияқты бір қорқынышты әңгімелер айтады. Енді біздің өзімізде, біз өзі Қызылордада туғам, мен Қазалы деген жерде. Бізде кішкентай кезімізде жаңағы бір 4 оқимыз ба, 5 оқимыз ба, сол кезде осындай бір қорқынышты әңгімелерді айтуға құмар едік. Ауылдың балалары бәрі жиналамыз. Сосын отырамыз да, бізде ауылда көрбақ туралы бір керемет бір әңгіме айтылады, жағдай. Ойбай, көрбақ деген бар екен, ол көрдің ішінде жатады екен, жағдай. Ол жеті рет некесі болып туатын болса бала, сол кейін жетіншісі көрбаққа айналады екен, көрдің ішіне жатып адам сүйегін жейді екен деген сияқты сондай бір әңгімелер айтылатын бір қорқынышты ауылда. Сосын бәріміз моланың ішіне барып көрбақты аулаймыз деп, оның жүрген бір саяхаты бар, оның өзінің.
одан қалды жаңағы ауылда ойбай тұяғы бар жағдай, қыздар бар екен жағдай, аяғы бір тұяқ сияқты деп сондай бір әңгіме айтамыз. Ойбай есектің терісін жамылып алған пәленше бар екен жағдай. Ол біреудің сарайына келіп қарап тұрады екен деген сияқты сондай бір әңгімелерді кешке өзі айтылатын уақыт болады. Бір іңірді түсіп жаңағы бір кеш батады ғой, сол батқан кезде балалардың бәрі қорқынышты әңгімелер айтып ең соңында үйге өзіміз қайта алмай қалатынбыз. Мына шалғын деген әңгімеде тура сондай. Бір ауылдың жылқышы балаларының бәрі жиналып алады да тек осындай қорқынышты әңгіме айтады жаңағы. Енді ол айтып отқан кезде өзімнің сол ауылдағы жаңағы кезім есіме түсіп кетті. Ол жерде отырып алып жаңағы ойбай пәленше деген Еміл деген болыпты, сол Еміл деген жаңағы бір жаққа барыпты, жұмсапты. Сонымен жолда келе жатса пәленше деген бейіттің қасынан өтіпті, сол бейіттен өтіп бара жатса бір қошақанды көріпті, жаңағы қозыны. Сөйтіп те бұл қошақан айдалада жүр екен деп өзінің атына салып алыпты. Сол келе жатса қошақан жаңағы бұған бүйтіп тесіліп қарап отырады екен жағдай. Ал түсінбейтін, алып тесіліп отыр, қой бүйтіп, қозы бүйтіп тесіліп қарамайтын еді деп қараса көзі адамға ұқсайды екен. Сонымен тұрып та бұл мүмкін үркіп отқан шығар деп жаңағы қошақаным деп жаңағы қозының арқасынан сипаса, қозы да тұрып адам сияқты сөйлеп қошақаным деп сөйтіп сөйлепті. Жаңағыдай ойбай анау шошып кетіп жаңағы несінің жаңағы қозыны лақтырып жіберіпті, содан жаңағы атын амандап жаңағы қашыпты, ол ізінен қуыпты деген сияқты осындай әңгімелер айтады. Біреу бітсе екінші бастайды, екіншісі үшіншісі бастайды. Сөйтіп осындай әңгімені айтып келіп ең соңында жаңағыдай сол жерде әңгіме айтып отырған бір бала жаңағы оқыста қаза табады ғой. Содан енді бұның қазасы жағдай осы әңгімемен келе ма біз айтып отқан әңгімесіне, әлде одан басқа ма деген сияқты жалпы жазушы сондай бір ой қалдырады. Енді баланың қалай қайтыс болғанын айтпаймын, оны кітаптан оқып аласыздар. Бірақ бұл меніңше 13 жасқа дейінгі балалардағы бір қажеттілік болады. Негізі онда бір қандыру керек. Жалпы сұраныс. Сонда бір мистикалық бір әңгімелерді баланың бір жан дүниесі қалап тұрады. Бір тыңдағысы келеді, бір қорқынышты әңгімені тыңдағысы келеді, сондай. Сондай жаңағы жастағы балаларға бұл таптырмайтын кітап десе де болады. Аласыздар, балалар бүйректі оқиды. Сол оқып, соның ішіндегі осындай қорқынышты, енді қорқынышты болғанда ол өте қатты қорқынышты емес, бірақ адамның бір қалай айтсам болады, бір жас балалардағы бір кішкентай бір қалау бар ғой жаңағы, бір қорқынышты, бір үрейге деген бір өзінің бір құштарлығы болады. Бір соны бір қандыруға, жаңағыдай балаға бір фантазия сыйлауға, қиял ғажайып бір ойын дамытуға, бір мистикалық бір танымдарын бір арттыруға таптырмайтын кітап. Сондықтан бұл кітапты алыңыз, балаңызға оқытыңыз. Енді бұл отбасы хрестоматиясының жалпы редакциясынан өткен, бірден балаңыз оқып шығады.